Урал қаласында қысқа президент көп сайыстан республикалық чемпионат басталды. Спорттық сайыс жасөспірімдер мен жастар арасында оздырылып жатыр. Шараның ұйымдастырушылары биылғы жылы еліміздің түпкір-түпкірінен келген жастардың қарасы қалың дейді. Жас спортшылар қысқа президент көп сайыста оқ атып, шаңғымен бірнеше шақырымды бағындырып, күш гимнастикасы бойынша оқ бойы оза шабуы тиіс. Биыл команда көп келді. Былтырға қарағанда сол жарыс негізінен оға тудан және күш гимнастикасы сонан кейін шаңғы спортының түрлерінен болады үш сайыстан. Қысқа президенттік көп сайыста 9 команда бақ сынап жатыр. Өзге өңірден келген спортшылар батыс қазақстандық спортшылардың дайындығы мықты. Олар біздің басты бәсекелесіміз дейді. Қазақстандық жарыс бұл біз үшін іркеу жарысы. Енді осы наурыз айында әлем чемпионатына баруға дайындалудамыз. Батыс Қазақстан арқашанда өте мықты спортшылар болған, олар ең конкуренттердің бірі, ең мықты конкуренттердің осы Батыс Қазақстан және де Солтүстік Қазақстан. Республикандық сайыс 4 күнге жоспарланыпты. Байрақты додада топ жарған спортшылар Қазақстан құрамасына еніп, шетелдік сайыстарға жолдама алатын мүмкіндікке ие болмақ. Ажар Хамитбай, Болат Жағыппар, Александр Грабарев, ТДК Грека телеарнасы.